Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев қарағандылық студенттермен және ұстаздармен кездесті. Шара аясында сенат төрағасы елбасының жолдауы жайында түсіндіріп берді. Бүгінде электрондық коммерция қарқынды даму үстінде, мамансыз кеңсе қызметі IT жобалар көрмесінде тағы бір мәрте таныстырылды. 21 қазан дүниежүзілік сүт безі обыры туралы ақпараттандыру күні. Осыған орай өңірімізде облыстық онкологиялық диспансердің ұйымдастыруымен ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Қарағанды мемлекеттік университетінде еліміздің парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев студенттермен және ұстаздармен кездесті. Шара аясында сенат төрағасы елбасының жүргізіп отырған саясаты мен қазанның 5-сінде жарияланған жолдауы жайында түсіндіріп берді. Жиын соңында Қасым Жомарт Кемелұлы жастармен өзара пікір алмасты. Сенат төрағасының сапарына орай университетте көрме ұйымдастырылды. Онда Қасым Жомарт Кемелұлы білім ордасының жетістіктерімен танысты. Одан кейін оқу орнының конференция залында университет ұжымымен кездесу болып өтті. Жиын барысында Қасым Жомарт Тоқаев қазіргі таңдағы мемлекет саясатын, еліміздегі тұрақтылықты қалыптастыру, ғылым білімді дамыту және жастар арасындағы жұмыссыздықты жою шараларын да атап өтті. Казахстане количество молодежи достигает почти 4 миллионов человек. Казахстанда жастардың саны 4 миллион, немесе халықтың 22%-дан астамын құрайды. Олардың ішінде 83 мыңға жуығы жұмыссыз жүр. Ал Қарағандыда еңбекпен қамтылмаған 7200 жас бар. Болашақта осына өзекті мәселені облыс басшылығы мен үкімет органдары бірлесе шешеді деп ойлаймын. Сенат спикердің пікірінше, бүгінде білім саласына жоғары деңгейде көңіл бөлініп жатыр. Соның негізінде университеттердің базасын жетілдіруге, студенттердің заманауи сапалы білім алуына жағдай жасалуда. Шара аясында оқуда және түрлі шараларда белсенділік танытып жүрген студенттер мен үздік ұстаздар марапатталды. Соның ішінде университеттің 3-ші курс студенті Наргиз Рахымгерей де бар. Наргиз елбасының келесі жылды жастар жылы деп белгілегеніне ризашылығы мен жастар үшін үлкен өзгерістер болатынына сенім білдірді. Ұлт көшбасшысы өзінің соңғы жолдауында келесі жылды жастар жылы деп жариялап кеткен болатын, яғни жариялауды ұсынған болатын. Келесі жыл бізге шексіз мүмкіндіктер мен толағай табыстар әкеледі деген сенімдеміз. Яғни себебі біз білеміз, жастар жылы жаңа әлемге жол салуға мүмкіндік беретін ауқымды платформа екенін жақсы түсінеміз. Елбасы кейінгі жолдауында келесі жылды жастар жылы деп атап, және білімге ерекше көңіл бөлінетін атап өткен. Қасым Жомарт Тоқаев жолдаудағы осынау белгіленген тапсырмаларды орындауға оқу орындарының да үлес қосуы қажет екендігін ескертті. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде электрондық коммерция қарқынды даму үстінде, мамансыз кеңсе қызметі IT жобалар көрмесінде тағы бір мәрте таныстырылды. Іс-шара цифрлық технологиялар қоғамдық мүддеге форумы аясында ұйымдастырылды. Аталмыш жобаға 12 компания қатысты. Қарағанды Қазпоштаның жаңа цифрлы кеңсесі жұмыс істейтін үшінші қала. Виртуалды көмекшілер арқылы қала тұрғындары қажетті қызметті қысқа мерзімде алуға мүмкіндіктері бар. Мәселен, тұтынушылар маңызды сұрақтарына жауап алумен қатар төлемді қалай жүргізуге, банк картасын қалай алуға болатынын сұрап біле алады. Цифрлық кеңседе барлық жұмысты техника орындағандықтан небәрі 3 қызметкер жұмыс жасайды. Қосқызет арқылы бізде барлық коммунальный услугаларды, платеждарды, штрафтарды төлеуге болады. Ол жерде без наличный оплата карточкамен, Алиэкспресс карточка выпускать етуге болады гибридный банкоматпен. Оны толтыруға болады. Сол жерден заказ беріп, бізде постамат бар, сол арқылы почталарын алуға болады. Бүгінде Қарағанды облысында IT саласын дамыту бойынша түрлі шаралар қабылдануда. Оған Нұр Отан партиясы да өз үлесін тигізуде. Партия мүшелері цифрлық технологияларды дамытуда ең қажеттісі жас ұрпақты оқыту деп санайды. Мәселен, аймағымыздың мектептерінде IT сыныптары көптеп ашылу үстінде. На сегодня у нас уже по Карагандинской области. Бүгінде Қарағанды облысында 63 IT сыныптар ашылды. Олардың 37-сі Шалғайдағы ауыл аймақтарда. Бұл арнайы балаларды робототехника саласына тарту және цифрлық технологияны терең меңгеру үшін ашылған сыныптар. Мұнда оқушылар веб-сайттар мен 3D модельдеуге үйренеді. Бұл әрине болашақта өздеріне қажет сала. Бүгін 12 компания өз жобаларын ұсынды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көрменің мақсаты танысу және тәжірибе алмасу үшін алаң құру. Эта выставка предназначена для чего? Чтобы
Бұл көрменің мақсаты мемлекеттік органдар, бизнес өкілдер және тұрғындарына Қарағандыдағы IT-технологияның қалай даму үстінде екенін көрсету. Мұнда ұсынылған жобалардан өздеріне қандай да бір дүние алуға болады. Және танысып қана қоймай, өзара тәжірибе алмасып, ынтымақтастық орнатуға мүмкіндік бар. IT-жобаларын көрмесі екі күн бұрын бастау алған студенттер арасындағы Хакатон IT-форум шеңберінде өткізіліп отыр. Форум тақырыбы цифрлық технологиялар қоғамдық мүддеде. Ауқымды шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы IT Weekend аясындағы хакатон форумы жалғасуда. Бүгінде кеншілер шаһары IT мамандарды даярлауда жоғары әлеуетке ие. Шара барысында қатысушылар өз жобаларын ұсынып, инновациялық ойларын ортаға салды. Игі бастама рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отыр. Қарағандыдағы IT-апталық цифрлық технологияларды қоғам мүддесіне жарату ұранымен өтуде. Сол себепті де хакатонға қатысушыларға қойылған басты талап – екі қолға бірігіріп таппай жүргендерді жұмыспен қамту мәселесін шешу. Екіншісі – этноул тақырыбында жоба әзірлеу. Сондай-ақ еркін тақырыптағы жобаларды дайындап, ұсынуға да шектеу қойылмады. Жарысқа жекелей және командалық түрде де қатысуға болады. Қабілетін сынап көрушілердің бірі – Ерасыл Жұматаев. Үміткер аталмыш бәйге болашақ бастамаларына үлкен тәжірибе беретіндігін айтады. Осы юрта тематикасын таңдағанымызбен біз ресторан туралы ойлап таптық. Бұл проектін біз қазір қорғауға жүзеге асырайын деп жатырмыз. Егер де осы конкурсты ұтатын болсақ, біз осы проектіні жүзеге асыруымыз деп ойлап тұрмыз. Ізденіс пен жасампаздыққа құмар жастардың жарысын жасаудағы басты мақсат IT саласына бет бұрғандарды ынталандыру, бастамаларына қолдау көрсету. Студенттерден құралған 26 команда өздерінің тың жобаларын ұсынды. Ұйымдастырушылар қарағандылық жастар білімге, жаңашылдыққа ашық екендігін айтады. Захотели взять свободную тему, у них были. Қатысушылардың көбі еркін тақырыпта өз идеяларын қорғады. Олардың қызықты әрі тың тақырыпта жоба әзірлегені мені қатты қуантты. Және біз экономика тапсырушылармен жұмыс жасау тақырыбында дәріс оқыдық. Жастардың осындай қарқынмен алға жылжуы қазіргі уақытта өте маңызды. IT апталық бағдарламасына хакатонға қатысушылардың қатысуымен тимбилдинг және шеберлік сабақтарда қарастырылған. Ал жарыста үздік атанған командалар дипломдар мен ақшалай сыйлықтарға ие болады. Айта кету керек, жарыстың жалпы жүлде қоры 1 миллион теңгені құрайды. Марапаттар 20 қазан күні пленарлық отырыста табысталады. Шолпан Амантай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал нөмірі 102-ші гимназияда жоғарғы оқу орнының ұстаздары мен мектеп мұғалімдері, мемлекет басшысының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауын талқылады. Жиын аясында білім саласындағы өзгерістер, педагогтардың мәртебесін көтеру, Назарбаев зияткерлік мектептерінің әдістемесін жалпы мектептерде енгізу мәселелері қарастырылды. Жолдауда айтылғанда енді Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқыту жүйесі барлық мектептерге стандарт ретінде енгізілмек. Бұдан бөлек жоғарғы сынып оқушыларын арнай мамандыққа бейімдеп, кәсіби диагностика жүргізудінде маңыздылығы жоғары. Ал бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу үшін мектеп мұғалімдерін қағаз басылықтан арылтып, оларды әкімшілік жүктемелерден босату керек, дейді талқылауға қатысушылар. Мектеп табалдырығына келер алдында балалардың ең алды мынау 4К деп айтылған мәселесін дамытуға біздің мұғалімдердің, біздің мынау балалардың өзін үлес қосуы туралын айта кету керек. Бүгінгі білім беру мазмұнындағы өзгерістердің мақсаты оқушылардың өзара қарым-қатынас дағдыларын дамыту, креативтілігін, сыни ойлау және топпен жұмыс істей білу қабілеттерін қалыптастыру болып табылады. Нөмір 102-ші мектеп гимназияның ұжымы да осы бағыт бойынша тиісті жұмыстарды нәтижелі атқарып келеді. Жолдауда айтылғанда білім сапасын жайлы айтылған кезде ол білім бізге әр қашан керек болатын, және де біз қазіргі кезде біздің басты міндетіміз мектепте жақсы оқу, және де ары қарай еліміздің дамуына үлесімізді қосу. Бүгінде орта білім орындарында жолдау бойынша оқыту мәселелерімен жаңа заңға енгізілетін бағдарлама қарастырылып жатыр. Сонымен қатар педагог мәртебесін белгілеу барысында қандай ерекшеліктер ескерілуі тиіс? Мектеп ұжымдарында талқыланған осы сұрақтар бойынша ой-пікірлерде тиісті заңды енгізерде назарға алынуы керек, дейді ұстаздар қауымы. Айдар Дәренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
21 қазан дүниежүзілік сүт безі обыры туралы ақпараттандыру күні. Бұл күн елімізде 2007 жылдан бері аталып өтіледі. Осыған орай өңірімізде облыстық онкологиялық диспансердің ұйымдастыруымен ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Мамандардың айтуынша, биыл аталмыш дертке шалдыққандардың саны өткен жылға қарағанда біршама азайған. Шараның негізгі мақсаты қатерлі ісік ауруларының алдын алу, сүт безі дертін ерте анықтаудың маңыздылығы жөнінде әйелдердің сауаттылығын арттыру және салауатты өмір салтын ұстану. Бұдан бөлек шаһарымыздағы облыстық онкологиялық диспансерінде қазан айының әр сенбісінде ашық есік күні ұйымдастырылады. Бұл күні келушілер маммографиялық және ультрадыбыстық тексеруден өтіп арнайы мамандардың кеңестеріне жүгіне алады. Бүгінгі шара дүниежүзілік сүт безінің қатерлі ісігімен күресу күніне орай ұйымдастырылды. Бұл мәселе қазіргі таңда өте өзекті. Сондықтан облысымызда қатерлі дертпен күресу жұмыстары жүргізіліп отыр. Мәселен, 6 және 13 қазан күндері ашық есік күні өтті. Ашық есік күніне орай тексеруден өтуге келгендер саны 100-ден асады. Аталмыш бас қосуға онкологиялық диспансер қызметкерлері мен бас дәрігерлері, онкологтар мен маммологтар және медицина мамандығында білім алып жүрген студенттер қатысып, елімізде сүт безі қатерлі ісігін емдеуде тиімді әдістер енгізу мәселелерін талқылады. Қатерлі дертті емдеудегі тиімді тәсілдің бірі маммографиялық скрининг. Елімізде 2008 жылдан бастап қолға алынған бұл әдістің арқасында сүт безі қатерлі ісігін алғашқы сатыларында анықтап, толық емдеуге мүмкіндік бар. Скрининг нәтижесінде науқастарда осы маммография міндетті болып табылады. Маммография арқылы сүт безі обырының алдын алуға және егерде обыр алды аурулар болатын болса, солар анықталады. Ауруды ерте анықтау мен уақытылы емді бастау әйелдер денсаулығын сақтаудың басты кепілі. Сол себепті 40-70 жастан асқандар міндетті түрде жылына бір немесе екі рет скринингтік тексеріске жүгіну қажет. Маммографиялық тексеруден тұрғылықты жердегі клиника арқылы тегін өтуге болады. Айжырқын Сейсен, Әсем Қажыбек, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жолаушыларды тасымалдау қауіпсіздігін арттыру мақсатында Қарағанды қаласы және тұтас облыс бойынша автобус республикалық жедел алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Үш күндік шара шеңберінде Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасының әкімшілік полиция бөлімі қызметкерлері автопарктерді тексеріс жүргізді. Все счастливо. Не нарушайте правила дорожного движения, скоростной режим соблюдать, погодные условия. Қарағанды қаласы бойынша ағымдағы жылдың басынан қоғамдық көліктің қатысуымен 21 жол көліктік оқиға орын алса, оның 14 фактісі автобус жүргізушілерінің кінәсінен болған. Аталған кезең ішінде автобустардың және маршруттық таксилердің жүргізушілері 600-ден астам жол жүру ережелерін де бұзған. Құқық бұзушылықтар ол заңсыз адам тасымалдау, жаңағы қоғамдық көлікке қатысты заңсыз жабдықтау. Қарама-қарсы бағытқа жол бағытына шығу. Рейдтік жұмыс атқарулар кезінде жол патрульдік полицейлер және Қарағанды қаласы ішкі істер басқармасы әкімшілік полиция бөлімінің қызметкерлері жүргізушілер мен лауазымдық тұлғалардың жол жүру ережесін сақтауына бақылауды күшейтеді. Сондай-ақ автобустардың техникалық жағдайына және конструкцияның заңдылығына ерекше назар аударады. Күннің күрт нашарлау салдарына жердің бәрі көктайғақ. Сол себепті де жол ережелерін бұзу жиілей түсті. Десек те барлық қауіпсіздік ережелерін сақтап, қашанда сақ жүруге тырысамыз. Тәртіп сақшылары барша қоғамдық көлік және маршруттық такси жүргізушілерін жол жүру ережелерін бұзбауға, жолаушылармен сыпайы болуға және қырағылық пен ықыластық танытуға шақырады. Себебі қоғамдық тәртіп ұжымдық іс-әрекет өнімділігінің негізгі алғышарттары болып табылады. Фатима Култаева, Аман Қожанов, Дастан Шайын, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.